Assalamu alaikum. Эфирде жаңалықтар, студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Екібастұзда жылу электр станциясының күл құбырындағы олқылық жойылды. Түнде су жылыту қазандықтарының сорғысы істен шыққан еді. Энергетика мен төтенше жағдайлар басқармасы мамандарының күшімен қазандықтағы суды сору жұмыстары толық аяқталды. Алдағы сағаттарда багерлік сорғы іске қосылып, су жылыту қазандықтары толық іске қосылады деп жауапты мамандар хабарлап отыр. Техникалық ақау станцияның жұмысына әсер етпеген, қазір 7 қазандық үздіксіз жұмыс істеп тұр. Қызылорда облысында арнайы жол картасы жасалып, Қазақстан халқына қор арқылы 170 мектепте инклюзивтік қолдау орталығы кабинеті ашылып отыр. Логопед, дефектолог, педагогтың көмекшілері оқушыларға пәндік сабақты оқытып қана қоймай, оларды әлеуметтік ортаға бейімдейді. Биыл мектеп табалдырын аттаған Аружанның бойында аутизм белгісі 5 жыл бұрын байқалған. 7 жастағы оқушыны педагогтың көмекшісі мектеп есігінің алдынан күтіп алады. Содан соң сынып бөлмесі, асхана мен кітапханада Аружан арнай маманның қадағалауында болады. Бұрын бізде Аружанмен қиынырақ болатын. Мына тоз мектепке келгелі қоршаған ортамен араласып, өзінің қатарлы қыздармен ойнап, дене шынықтыру сабағына қатысады. Так, ән сабағы болады, үйге айтып келеді, әліппе оқыдық деп айтып келеді. Жақсы қуанып барып, қуанып келеді қызымыз. Қызылордадағы нөмірі 9-шы мектеп гимназияда ерекше білім алуды қажет ететін 50 шақты бала оқиды. Оның 18-і арнайы жабдықталған инклюзивті кабинетке күнделікті келеді. Аутист балдарды сабаққа, ортаға бейімдеу бағыты 2022-23 оқу жылында 4 оқушымен басталды. Бүгінгі таңға ПМПК-ның қорытындысына сәйкес 9 осы оқу жылын 9 оқушымыз білім алып жұмыс жүргізіп жатқан жайымыз бар. Жалпы осындай оқушыларымыздың көбеюінің салдарынан ұжыммен ақылдасып отырып, осы балдарға қандай жағдай жасаймыз, мектепке құштарлығын қалай оятамыз, қалай ортаға бейімдейміз деген сұраққа 2023-24 оқу жылының қорытындысы бойынша үнемделген қаржымыздың есебінен кабинетті арнадық. Жерде бұзылысы бар балалар және көру қабілеті бұзылысы бар балаларға арнайы оқулықтармен қамтамасыз ету ұсынылады. Көру қабілеті бұзылысы бар және тірек қимыл аппараты бұзылысы бар балаларға баланың кедергісі ортада өмір сүруін және оқу орнын бейімдеу ұсынылады. Және сонымен қатар бізде тағы бір айта кететініміз, көру қабілеті бұзылысы бар балалар, мүлдем көрмейтін балаларымызбен тірек қимыл аппараты бұзылған балалар, енді коляскада қоларбада отырған балаларымызға міндетті түрде жеке көмекші тағайындалып жатыр қазіргі таңда. Өңірдегі 295 мектептің 170-інде ерекше балаларды қолдау бөлмесі жұмыс істеп тұр. Келер жылы тағы 14 кабинет ашылады. Ерекше балалармен жұмыс істеуді кез келген педагог меңгеру керек. Сонымен қатар қазір бізде қолдауды қажет ететін 1132 бала тұр қосымша. 24-ші жылға 300 баланың мәселесі шешілсе, қалған 800 баланың мәселесін біз 2025 жылы осы мемлекеттік тапсыру орналастыру арқылы шешеміз деген жоспарымызда бар. Қазіргі таңда облыстағы мүмкіндік шектеулі 7000-дай баланың 2200-і орта мектептерге барып жүр. 1000-нан астамы үйде білім алса, 300-дей оқушы арнаулы интернетте жатып оқиды. 1500-дай бөлдіршін бала бақшаға барады. Өкінішке қарай шалғайда тұратын балалардың көбі инклюзивті білім беру жүйесінен тыс қалып отыр. Қамбар Бекенов, Нұржан Мазаров үшін Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда, Хабар 24. Хабарым жалғастырамыз. Орталық Азия әлемдік саясат пен экономикадағы маңызды өңір. Сондықтан ынтымақтастық орнатқан елдер тек өздерінің қажеттіліктерін ғана емес, аймақтағы мемлекеттердің мүдделерін де ескерген жөн. Қазақстанның Ұлыбританиядағы бұрынғы елшісі Қайрат Әбусейітов Брюссельде өткен халықаралық конференцияда осылай деді. Іс-шара Орталық Азия мен Еуроодақ арасындағы серіктестік мәселелеріне арналған, оған қатысқан халықаралық сарапшылар арадағы ынтымақтастықты нығайту үшін көлік-логистикалық жүйесін дамыту керек дейді. Сонымен қоса өңірдегі Қазақстан Қазақстанның рөлін айрықша атап өтіп, біздің жасыл технологияларды дамытудағы, жасыл сутегін өндіру мен экспорттаудағы әлеуетіне де тоқталып өтті. Мультивекторная политика Казахстана. Қазақстанның ұстанып отырған көп векторлы саясаты, экономикалық байланыстарын тепе-теңдігі, Шығыстанда, Батыстанда инвестиция тартуы. Мұның бәрі аса маңызды екенін көріп отырмыз. Соның нәтижесінде өңірдегі өзге мемлекеттермен салыстырғанда қазақстандықтардың өмір сүру деңгейі қазір жоғары. Көрсеткіштер жылдан жылға жақсарып келеді. Ал бұл енді инвестициялық тартымдылығы да артады деген сөз. Қазақстан Орталық Азиядағы маңызды серіктестің бірі. Сондықтан сіздердің ынтымақтастықты одан әрі нығайтудағы мүмкіндіктеріңіз мол. Бұған Транскаспий дәлізінің дамуы да септігін тигізіп отыр. Өйткені бүгінде құрлық арқылы жүк тасымалдаудың басқа баламалы жолдары жоқ.
Келіп түскен жақын ақпаратын әрмен қарай жалғастырайық. Қытайда азық-түлік арзандады. Ұлттық статистика бюросының мәліметіне сүйенсек, азық-түлік 4,2%-ға, ет бағасы 19%-ға төмендеген. Бағаға әсер еткен негізгі себептердің бірі сұраныстың аздығы дейді сарапшылар. Жалпы Қытайда күнделікті тұтыну тауарларының бағасы соңғы 3 жылда арзандап жатыр. Канада азаматтары елден кетип жатыр. Жыл басынан бери 42 000 канадалық шетелге көшіп кеткен, бұл 2021 жылмен салыстырғанда 8 000-ға көп. Қалыптасып отырған жағдайға ел экономикасына кері әсерін тигізіп отқан мамандар да растап отыр. Мәселен, жұмыс күші жетіспейді, жас мамандар аз. Осыған байланысты Канада билігі алдағы 3 жыл ішінде 500 000 мигрант қабылдауды жоспарлап отыр. Ел ақпаратына ойысайық, Өскемендегі хайуанаттар бағында аң құстар үшін де, оларды қызықтап келушілер үшін де жаңалық көп. Орталықта тұрғындарға арналған еркін бақылау алаңы іске қосылды. Ал кейбір жыртқыштарды жақыннан көру үшін терезелі қоршаулар қойылды. Қазір бақ қызметкерлерінің жұмысы жазадан екі есе көбейтуге әбден болады, өйткені жануарлардың қысқы күтімін жасап, суық маусымда аман есен өткеру аса маңызды. Сусар хайуанаттар бағының жаңа мүшесі оны Семейдегі алапат орман өрті кезінде еріктілер тауып алып осы жерге табыстапты. Енді сүйкімді аң орталыққа келгендердің көзайымына айналды. Биолог Юлия Павленко мұндағы аң құстың мінез құлқын жаттап алған, ал сусарға тіпті бауыр басып кеттім дейді. Бақ үшін қазір ең қауырт шақ, қысқы қам күшейтілді. Аңдар мен құстардың күйлі шығуы тұрған жеріне, жеген қорегіне байланысты. Зима, я думаю, для наших животных пройдет хорошо, потому что қысты бір өткеріп алсақ, ол да үлкен жетістік. Ең бастысы аң құстың қорегі дайын. Жылына 100 тоннадай шөп, 30 тоннадан астам жем аламыз. Экзотикалық құстарды да ұмытпаймыз. Кептірілген жемістер, көкөніс жинақтаймыз. Ал ірі жыртқыштардың тәбеті де ірі. Олар үшін аптасына 70 келі ет алынады. Хайуанаттар бағының қызметкерлері осы жерге жиі келеді. Өйткені мына аюлар күніне 15-20 келі тамақ жейді. Оның арасында балық та, ет те бар. Қазір аюлар әлі ояу, өйткені қатты аяз түспеген. Қоңыр аюлар қысқы ұйқыны күтіп маужырап жүрсе, тау арыстаны тым белсенді. Енді бұл түз тағысын тура жанынан тамашалауға болады. Қоршауына шыңдалған шынымен қапталған қауіпсіз терезе қойылды. Орталықта бұта мысығы да бар. Бұл мысы ерекше жыртқышты көруге келетіндер көп. Мұнда отбасымызбен жиі келеміз. Еліміздегі ең әдемі жердің бірі. Неше түрлі жануарлар, аңдар бар. Жақсы демалып қайтамыз. Хайуанаттар бағында жалпы 300-ден аса аң құс бар. Болашақта оларды барынша түрлендіру жоспарда. Тіпті неғұрлым табиғи жағдайға бейімделген жаңа орталық салынуы да мүмкін. Эльмир Ахметов, Жігер Бабаханов, Өскемен, хабар 24. Ақмола облысында қысқы демалыс маусымына қызу дайындық жүріп жатыр. Мамандар биыл 200 мыңнан астам адам келеді деп болжап отыр. Әсіресе Бурабай мен Зерендіге сұраныс көп, ал туристердің алғашқы легі жаңа жылға қарай келеді. Курорттық аймақтың қызығы көп пе? Қызмет көрсету сапасы мен демалыс бағасы қанша? Аймақтағы тілшіміз Абзал Балтабаев біліп қайтты. Бізде көрейік. Зеренді аудандағы мына демалыс орны бір мезетте 200 адамды қабылдай алады. Туристерге түрлі бағдарлама әзірленіп жатыр. Биыл орталық басты басымдықты емдік сауықтыруға беріп отыр. Мы строим согласно. Қазір біз даму бағдарламасы аясында ем қабылдайтын профилактикалық нысан салып жатырмыз. 4 қабатты мекемеде диагностикалық емдеу шараларын дамытқымыз келеді. Нысан келер жылы іске қосылады. Ал баға жағына тоқталсам, қазір біздің демалыс орнында 2 адамға 41 000 теңгеден шығып отыр. Зерендідегі 40 демалыс орнының 12 жыл бойы қызмет көрсетеді. Қысқы уақытта туристердің көбі мұнда қар жамылған тылсым табиғатты көріп, саф ауасы мен тыныстау үшін келеді. Одан кейін қанын қыздырып, делебесін қоздыратын ойын-сауық түрлерін іздейді. Бірақ олар жоқтың қасы. Лыжи рольную трассу в этом году построили. Биыл біз тағы бір шаңғы трассасын салдық. Қысқы балық аулау саласына көңіл бөлініп отыр. Аудан орталығынан 13 миллион теңгеге мұз қалашығы бой көтереді. Жалпы курорттық аймақта жылына 1 миллионнан астам турист табан тіресе, соның 15-20% қысқы уақытта келеді. Яғни демалушылар саны көптеп айтуға келмейді, сондықтан демалыс бағасына да әсер етеді. Наши гости могут отдохнуть. Қысқы уақытта біздің қонақтарымыз жеңілдетілген бағада демалуға мүмкіндіктері бар. Өйткені күзгі және қысқы кезеңге туристік нысандар акциялық жеңілдіктер көп ұсынады. Яғни баға 2-2,5 есеге түседі. Мысалға, жазғы уақытта қонақ үйлердегі бастапқы баға 30 мыңнан басталса, қысқы уақытта 20 мыңға да орын табуға болады. Қазіргі уақытта өңірде қызмет көрсететін туристік нысандардың саны 600-ден асады.
Жалпы бұл туризм саласына тартылған инвестиция көлемі 2 есеге көбейіп 23 миллиард теңгеге жетті. Қазір 65 жоба жүзеге асып жатыр. Абзал Балтабаев, Виктор Полянный, Ақмола облысынан хабар 24. Күн райына қатысты бірер ақпар. Жалпы ауа райының қолайсыздығына байланысты Алматы облысында республикалық маңызы бар бірнеше жол жабылды. Өңірде қар жауып, тұман түскен. Сондай-ақ аязға байланысты елдің 7 облысының 54 жол учаскесінде жүк, қоғамдық және дизельмен жүретін автокөліктердің қозғалысы шектелді. Құтқарушылар тұрғындарға қала сыртына жол жүрмеуге және ауа райы күрт нашарлаған жағдайда мүмкіндігінше үйден шықпауға кеңес береді. Ал біздің әзірге айтарымыз осы. Хабар 24 қосылды.